Армысыздар, эфирде көкше ақпарат. Студияда Бексұлтан Әбілсерікұлы, сурда тармаш Әсем Жомарт қызы. Алдымен көретіндеріңіз. Ақмола облысының кәсіпорындары өндіріс үрдісіне инновациялық технологияларды қаншалықты белсенді енгізуде және де жұмысты сандық жүйеге ауыстыруды қолға алды ма? Бұл туралы толығырақ премьер-министр мен Бибінұр Әмірханқызы айтатын боламын. Орталық үлгілі балалар және жасөспірімдер кітапханасы және көкше телеарнасы жанындағы қоғамдық кітапхана қызметкерлері Наурыз мейрамы қарсаңында мерекелік іс-шара ұйымдастырды. Бұл туралы сәлден соң мен Балауса Жақсыбай баяндаймын. Ұлыстың ұлы мейрамын балабақша ұжымдары да өз нақышында атап өтуде. Әз Наурыз дәл осындай тақырыпта ұйымдастырылған фестивальдің барысы туралы толығырақ сәлден соң мен Әсем Қаматайқызы тарқатып айтатын боламын. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайында дамудың жаңа мүмкіндіктері деп аталатын жолдауында цифрлық дәуірге бейімделудегі негізгі 10 міндетті анықтап берді. Соның 9-ші міндеті жемқорлықпен күреске және заңның үстемдігіне арналған. Бұл тапсырманы орындау мақсатында Ақмола облысында тұрақты негізде жемқорлыққа қарсы қызметті насихаттау бойынша ауқымды шаралар өткізілуде. Ұлт көшбасшысы өз жолдауында жемқорлықпен күрес қазақстандық қоғамның барлық деңгейінде жалғасатынын алға тартты. Әсіресе ол соңғы 3 жылда жоғары лауазымды шенеуніктер мен мемлекеттік компаниялардың басшыларын қоса алғанда жемқорлық үшін 2,5 мыңнан астам адам сотталды. Осы уақыт ішінде олардың 17 миллиард теңге көлемінде келтірілген залалы өтелді деген еді. Облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменті мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлықпен күрес департаментімен бірігіп қоғам міндетімен күресуге қатысты дөңгелек үстел басындағы кездесу ұйымдастырды. На базе департамента с личным составом проводится мероприятие. Департамент базасында жеке құраммен басты жағдайды түсіндіру шаралар жүргізіліп келеді. Бұл дегеніміз 2025 жылға дейін жемқорлыққа қарсы заңды стратегияны түсіндіру, сондай-ақ алдын алу шаралары шеңберінде 2018 жылға арналған әскерде жемқорлыққа жол жағатты жобасы аясында алдын алу акциялары іске асырылып келеді. Тұрақты негізде жемқорлықтың алдын алумен қатар оған қарсы мәдениетті қалыптастыру жұмыстары да атқарылды. Дөңгелек үстелдің қонақтарына жемқорлық тақырыбында бейне материалдар көрсетіліп, 2017 жылда атқарылған жұмыстардың есебі таныстырылды. Так, по итогам анализа 2017 года. 2017 жылы жүргізілген сараптама нәтижесінде Ақмола облысында жемқорлыққа жол берген 44 адам жауапқа тартылды. Бұл көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда біршама аз, яғни 10 адамға кеміген. Өңірде жүйелі жұмыстар жүргізіліп келеді. Жемқорлыққа қарсы стандарттарды енгізу, мониторинг пен ішкі және сыртқы сараптауды жүргізу. Сондай-ақ мемлекеттік қызметшілер мен халық арасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру тұрақты түрде жүзеге асырылуда. Елбасының жолдауы елдің одан әрі жаңғыру жолында баста тетік болып табылады. Оны іске асыру барысында барлық қазақстандық белсене атсалысу аса қажет. Барлық азаматтық қоғам институттары біріксе ғана жемқорлықпен күрес жұмысы нәтижелі болмақ. Айгүл Бекетқызы, Зарина Дүйсекеева, Павел Соловьев, көкше ақпарат. Елбасының рухани жаңғыру жобасы төл тарихымызға қатысты ұмыт болған тұлғалардың есімін қайта тірілтуге мүмкіндік беруде. Мәселен, Сандықтау жерінде туып, кешегі Кенесары хан дәуіріндегі ұрыстарға қатысқан Арлан, Шамай батырлар жайлы деректер жоқтың қасы. Олардың кейбірінің жерленген жері де белгісіз. Рухани жаңғыру бағдарламасы арқылы аудан тұрғындары аталған ерлердің тұлғалық болмысын қайта жаңғыртуды қолға алды. Арлан Шамай батырлардың елбасына күн туған тұста танытқан ерліктерін былай қойғанда, есімдері де ел жадында көмескі ғана қылаң береді. Оның өзінде туған жердің тарихы туралы білетін көненің көзінің аузындағы естеліктер ғана. Рухани жаңғыру жобасы арқылы сандықтаулықтар төл тарихтың қойнауынан тыс қалған көмбенің көбесін сөгуге мүмкіндік алдық деп қуанышты. Оғыстыр өте жау жүрек, осы еліміздесе дәң үшін емес, өзі осы халық үшін еліміз деп жандарын салған. Қандай шайқастар болса, шайқастардың алдарында болып Арлан Шамай батыр. Жеңістерге жетіп отырған. Тағы бір батырымыз Кенжебай батыр. Кенжебай батыр осы Кенесары заманында басынан бастап аяғына дейін бірге болған батыр. Өте батыл адам. Ол кісіні қыран көз деп айтқан. Наурызбай батырды екі ажалдан құтқарған кісі.
Қазіргі күні Шамай және Арлан атты ағайынды қос батыр туралы деректер тірнектеп жиналуда. Өйткені аталған есімдер туралы мәліметтер жоқтың қасы. Шамай және Кенжебай батырлар осы Сандықтау ауданында жерленген. Ал Арлан батырдың соңғы шайқастарды Қостанай өңірінде өткізгендігі ғана белгілі. Елесесен берлін кітаптарында, тағы басқа кітаптарда Омар Шипин, мына Арлан дастан, Арлан Шамай туралы екі дастан кітабында жазылған. Мына Кенжебай батыр туралы Мес деген кітаптарда жазылған. Сондай кітаптардан мәліметтерді іздеп тауып отырмыз. Осы мына біздің ауданымызға биыл 90 жыл болып, үлкен іс-шаралар жүргізіп жатыр. Сол маусым айында осы кітапшаны шығаратын ойымыз бар. Қолда бар деректердің аздығына қарамастан сандықтаулықтар аталған батырлар туралы мәліметтерді бір кітапқа топтастырмақ. Бұл ретте рухани жаңғыру мақаласының тигізіп отырған септігі мол. Ерте көне заманда қазақтың тілі, діні, түрлі салт-дәстүрлері ұмытылып кеткен, қайтадан жаңғыртып жатырмыз. Жалпы былай айтатын болса, тарих сабағында мен тарих пәні мұғалім болғандықтан кітапқа енбеген, кітапқа жазылмаған түрлі ақындар, жазушыларды балаларға таныстырамын. Ақын батырларды еске алу үшін ұсынылған бағдарлама. Айта кету керек, Сандықтау ауданының тұрғындары төл тарихқа қатысты мәліметтерді түгендеу үшін әлі де жалғастырамыз деп отыр. Рухани жаңғыру жобасы болса, бұл істе басты бағдаршамға айналмақ. Әсем Қаматайқызы, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Елбасының парламент палаталары мен үкіметтің бірлескен отырысында жарияланған 5 әлеуметтік бастамасын ақмолалық ұстаздарға омы қолдап қуаттап отыр. Президент білім сапасын арттырып, білікті кадрлар даярлау үшін ең әуелі студенттердің әлеуметтік жағдайын жақсартып, жатақханамен қамтылуына ерекше көңіл бөлу қажеттігін атап өтті. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің оқытушылары елбасының 5 әлеуметтік бастамасын ыстық ықыласпен қабылдады. Себебі қысқа да нұсқа президент үндеуінде көпшіліктің көкейде жүрген түйткілді мәселелері көрініс тапты, дейді оқытушылар. Жоғарғы оқу орнының сапасын жоғарылату керек, студенттердің тұрмыстық жағдайын жақсарту керек деген мәселелері өте орынды. Бұл бізді қуантады. Неге десеңіз, әрине жоғарғы оқу орын қазіргі осы регионда Көкшетау мемлекеттік университеті, бұл сол көшбасшы университет оқу орны деп есептеледі. Сондықтан біздіге енді сол оқудың сапасын мамандарды жақсы дайындау деген негізгі біздің міндетіміз. Сол жағынан енді біз ол жұмысты одан әрі жоғары көтереміз деген ойымыз бар. Елдің ертеңгі болашағының жарқын болуы үшін білімді әрі білікті кадрлар даярлау қажет. Осы орайда елбасы жоғары білім сапасын арттырып, білім алудың қолжетімділігін қамтамасыз етуді тапсырды. Әлеуметтік жобаға тоқталатын болсақ, елбасының өте тамаша жоба деп ойлаймын өзім. Онда халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру, студенттердің жатақханамен қамтамасыз ету, одан кейін еңбек етіп жатқан жұмысшылардың, қызметкерлердің жалақысын көбейту, бұның бәрі өте дұрыс шешім тапты. Біз қашанда болсын бұл жобаны қолдап отыра, өзімізді атсалысуға міндеттіміз деп ойлаймын. Қазіргі таңда елдегі жоғарғы оқу орындарында 530 мыңнан астам жас оқып жатыр. Олардың 30%-ға жуығы мемлекет бөлген грантпен білім алады. Жоғары білім алудың қолжетімділігі мен сапасын арттыру үшін жыл сайын бөлінетін 54 мың грантқа қосымша 2018-2019 оқу жылында тағы 20 мың грант бөлу қажет. Оның 11 мыңы техникалық мамандықтар бойынша бакалаврлық білім беруге тиесілі болады. Бұл 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы жаңа экономикада зор сұранысқа ие болатын сан мың жаңа маманды даярлауға мүмкіндік береді, деді елбасы. Ерболат Серікбаев, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Елбасы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты Қазақстан халқына арнаған биылғы жолдауында елімізде еңбек өнімділігін арттыруды цифрлық экономикаға байланысты дамыту керек деген болатын. Бүгінде Ақмола облысының кәсіпорындары өндіріс үрдісіне инновациялық технологияларды қаншалықты белсенді енгізуде және жұмысты сандық жүйеге ауыстыруды қолға алды ма? Бұл мәселе Нұр Отан партиясының индустриалды даму бағыты бойынша партиялық куратордың аймақтық комиссиясының отырысында талқыланды.
Ақмола облыстық мәслихатының депутаты Сергей Кистиннің пайымынша, Қазақстандағы цифрландыру жұмыстары кәсіпорындарды жаңа деңгейге шығарады. Сондықтан өңірдің өнеркәсіп ошақтарын индустрияландыру инновациялық технологияларға негізделуі тиіс. Ал кәсіпкерлік басқармасының берген мәліметі бойынша, облыс бойынша кәсіпорындардың тек 1% өндірістік үрдісті автоматтандыру және цифрлы жүйеге ауыстыруды қолға алған. Со стороны уполномоченного органа. Бұл жұмыспен жүйелі түрде айналысу қажет. Бүгінгі жиында белгілі болғандай, өңірдің кәсіпорын басшылары өндіріс үдерісін автоматтандыру үшін өз мүмкіндіктерінше шешуде. Яғни, уәкілетті орган тарапынан ешқандай қолдауды сезіп отырған жоқ. Мемлекет гранттары бөліп, қолдау көрсетіп жатыр. Соны пайдалану үшін біздің кәсіпорын басшыларына, мамандарына көмек керек екені сөзсіз. Өнеркәсіп ошақтарының тек 1% инновациялық технологияларды енгізуде деген көрсеткіш өте төмен. Сондықтан бөлінетін гранттарға қол жеткізу үшін кәсіпорын басшыларын уақытылы ақпараттандырып, түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Бүгінде облыстың металлургия, машина құрылысы, химия өнеркәсібі, сусын шығару және тамақ өнеркәсібі мен құрылыс индустриясы салаларындағы 20-дан аса ірі кәсіпорын өндіріске цифрлы технологияларды белсенді түрде енгізуде. Олардың қатарында тыныс акционерлік қоғамы бар. Цифрландыру мәселесіне келсек, біздің зауытта бүгінгі күндері цифрлы завод деген жоба іскерсілері батыр. Осы күні конкурс жарияланған. Оның бірінші кезеңінде технологиялық процестердің бәрін цифрландыру мәселесі. Келесі кезекте автомат түрде кәсіпорынды басқару, және де күлді жаңадан шығарылатын, жаңа жоспарланып атқан әртүрлі өнімдер туралы соларды жобалау мәселесі, өндіріске енгізу мәселесі, соның бәрі цифрлы түрде іске асырылатын болады. Бұл жобаның бәрі тек қана біздің зауыттың өзінің қаржысымен іске асырылып жатыр. Қазіргі енді жаңа елбасының айтуы бойынша бұл мәселе үлкен қолдау көрсетіледі деген сенімдеміз. Сондықтан да кейбір жобаларды автоматтандыру мәселесі, оған әрине де бір қолдау көмек керек болатын шығар деген қаржы мәселесіне. Не болмаса екінші деңгейдегі банк мәселесін қарастырамыз ба, не көпшілігінен өзіміздің зауыттың күшімен атқарамыз деген ойымыз бар. Цифрландыру кәсіпорындардың бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Сондықтан мемлекеттік гранттарға өңір кәсіпорындарының қол жеткізу үшін оларға өкілетті орган тарапынан көрсетілетін көмекті бір жүйеге келтіру қажет делінді жиын барысында. Бибінұр Амырханқызы, Василий Вережников, Көкше, ақпарат. Ақмола облысы бойынша кірістер департаментінің экономикалық қызметінде жауап алу үшін арнайы бөлме ашылған. Мұндағы мақсат – қылмыстық процеске қатысушылардың конституциялық құқығын сақтау және тергеп тексеру жүргізудің заңсыз әдістерін қолданудың алдын алу. Елбасы ұсынған ұлт жоспарында атап көрсетілген құқық қорғау жүйесін жаңғырту және құқық билігі саласындағы реформаларды жүзеге асыру мақсатында Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының бастамасымен қоғамға азапсыз атты жоба ұсынылған. Экономикалық тергеу қызметіндегі арнайы жауап алу бөлмесінің болуы осы жоба талаптарының негізгісі. Аталған жоба талаптарын орындау аясында қылмыстық процеске қатысушылардың конституциялық құқықтарын сақтау және күдіктілерге айыпталушыларға қатысты тергеу деңгейі тергеп тексеру жүзеге асыру әдістерін қолдану фактілері болдырмау мемлекеттік кірістер органдарының қызметінің жұмысында осы талаптар басым болып табылады. Арнайы жауап алу бөлмесі компьютерлық техникамен және бейне бақылау жүйелерімен жабдықталған. Тергеу жүргізу барысына толықтай бейне жазба жүргізіледі. Бейне камерадан түскен деректері арнайы серверде сақталады. Тергеу тексеру жүргізу кезінде заңсыз әдістерін қолданғаны туралы арыз түскен кезінде бізде оны тексеруге мүмкіндік бар. Өткен жылы экономикалық тергеу қызметі жедел іздестіру шараларының барысында 3 жасырын казино, 5 алкогольдік ішімдікті заңсыз өндіру цехын анықтап, 438 мың шөлмек, 138 мың литр спирт тәркілеген. Арнайы жауап алу бөлмесінде экономикалық қылмысқа қатысы бар деген күдіктілерге тергеу амалдары жүргізіледі. Бұл өз кезегінде қос тарапқа да жауап алу ашықтығын қамтамасыз етеді. Ерболат Серікбай, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат.
Соңғы жылдары өмірде ерекше білімге қажеттігі бар балалардың саны артып келеді. Мәселен, 2016 жылы психологиялық, медициналық, педагогикалық кеңестің есебінде мүмкіндігі шектеулі 6747 бала болса, қазір бұл көрсеткіш 6848-ге жеткен. Сондықтан ерекше білімді меңгерген педагогикалық кадрларды даярлау жұмысын одан әрі қарқынды түрде жалғастыру қажеттелінді. Инклюзивті білім беруді дамыту жөніндегі үйлестіру кеңесі ұйымдастырған кеңейтілген отырыста. Өңірде ерекше білімге қажеттігі бар балаларға инклюзивті білім беру жүйесі 2010 жылдан бері жүргізіліп келеді. Осы мақсатта облыстық білім басқармасының жанынан 3 жыл бұрын ғана құрылған инклюзивті білім беруді дамыту жөніндегі үйлестіру кеңесі біршама игі істердің бастамашысы болып келеді. Бүгінге дейін мектепке дейінгі 22 ұйым инклюзивті білім беруді енгізуге байланысты тірек мекеме болып танылды. 282 мектеп пен 114 мектепке дейінгі балалар ұйымында бүлдіршіндерге ерекше білім берілуде. Нужно продолжать работу по совершенствованию подготовки педагогических кадров. Педагогикалық кадрларды даярлау жұмысын жалғастыру қажет. Әсіресе, жоғары оқу орындары мен колледждердің деңгейінде бұл жұмыс қолға алынуы тиіс. Әлі де білім беру ордаларында ғана емес, жалпы қоғамда инклюзивті мәдениетті қалыптастыру қажет. Сол арқылы біз ерекше білім беру қажеттілігі бар жастар мен балаларға басқалармен тең білім алуға, тиісті маман иесі атануға, қоғамның тең құқылы мүшесі болуға толықтай көмек бере аламыз. Инклюзивті білім беруді енгізу тәжірибесінің таралуы үшін қалалық нөмір 19 орта мектеп базасында инклюзивті іс тәжірибелерді дамыту жөніндегі ресурстық орталық құрылып, техникалық, технологиялық, аграрлық және педагогикалық мамандықтарды даярлау мақсатында 3 тірек мекемесі анықталды. Сондай-ақ нөмір 1 құрылыс колледжі, Ақан Сиратындағы мәдениет колледжі, Красный Яр кентіндегі нөмір 3 агротехникалық колледжінде инклюзивті білім беру тәжірибесі сәтті жүргізіліп келеді. У нас есть хороший опыт обучения лиц с особыми образовательными потребностями. Әсіресе бізде ерекше білім алуға қажеттілігі бар балаларды оқытатын нөмірі 1 құрылыс колледжінің көрсеткіштері жаман емес. 2012 жылдан бері ерекше білімді қажет ететін студенттерге тамақтануды ұйымдастыру, сәнді қолданбалы өнерді игеру сынды мамандықтар бойынша жақсы білім беріліп келеді. Алайда осы мамандық иелерін жұмыспен қамту барысында олардың құжаттарына қатысты бірқатар мәселелер туындауда, яғни мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыс орнында бекіту мәселесі. Бізде дұрыс ұйымдастырылмаған. Инклюзивті білім беретін мамандардың қатарын арттыру, ерекше біліммен сусындатылған жастарды жұмысқа орналастыру мәселелер көтерілген жиын соңында инклюзивті оқыту арқылы балалар бойында қабілетті дер кезінде байқап, ақыл ойын дамытып қана қоймай, дарындылығын одан әрі ұштау жолында аянбай еңбек ету аса қажет делінді. Айгүл Бекетқызы, Василий Вережников, Көкше, ақпарат. Мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы әрбір қазақстандықтың жүрегіне рух беріп, санасына тың серпіліс беріп отырған сөзсіз. Оған дәлел орталық қалалық үлгілі балалар және жасөспірімдер кітапханасы мен Көкше телеарнасы жанындағы қоғамдық кітапхана қызметкерлері. Күн мен түн теңескен күні тойланатын әзінаурыз халықтың санасында молшылық пен ырыс берекенің нышаны ретінде сақталған. Туған жерге аунату дәстүрі арқылы атамекеннен біраз уақыт жырақта жүрген адамды еліне келген кезде туған жерінің топырағына аунатып алатын болған. Осы бір ұмытылып маңыздылығын жоғалтып бара жатқан ата дәстүрді мерекелік іс-шара барысында кітапхана ұжымы қойылым арқылы балалардың санасына сіңірді. Елбасының болашаққа бағдарлама рухани жаңғыру аясында екі ұжым бірлесіп отырып, осы кітапханада әдебиет және өнер музейі, қазақ балалар несі кітапханасы бірлесіп отырып, туған жерге оралу, аунату деген рәсімді көрсетпекшіміз. Бұрыннан қалған, ескіріп қалған дәстүрлерді жаңғыртып, балаларды, жасөспірім балаларды өздерінің туған жерлерін, туған топырағын, кіндік қаны тамған жерлерін қай жерде жүрсе де ұмытпасын деген себеппен осындай бұрынғы салт-дәстүрлерді көрсеткелі отырмыз. Іс-шара барысында балалар асық атып, қыз жақтары түрлі әдемі қазақы оюлар ойды. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында ұлттық кодты сақтау рухани құндылықтардың мәртебесін көтеру жайлы айтылған. Бүгінгі көрермен назарына ұсынылған туған жерге аунату дәстүрі де жастардың санасының жандануына жол ашады, дейді ұйымдастырушылар. Біздің мақсатымыз ұлттық әдеп құрыптарының ұмытылған салт-саналарын жаңғыртуға, сондай дәстүрімізді жаңғыртып көрсете халыққа жеткізу. Нақты бүгінгі біздің ұмытылып қалған қазақтың салт-дәстүрі туған жерге аунату.
Бұл туған жетім аунату ол кезінде осы елде тұрып, басқа жерге көшіп кеткен жастарымыз, отбасылары туған жеріне келген кездегі туған жерге аунату салты. Айта кету керек, мерекелік кеш соңында облыстық әдебиет және өнер мұражайының ұйымдастыруымен балалардың назарына қазақтың тұрмыс салтында кеңінен қолданылған көне ыдыс аяқтары мен аспаптық бұйымдары қойылған көрме ұсынылды. Сондай ақ мектеп оқушылары өлең оқып, би билеп, дәстүрді дәріптеуге өзіндік үлестерін қосты. Бауса Жақсыбай, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Наурыз мерекесін кішкентай бүлдіршіндерде өз сән салтанатымен атап өтуде. Көкшетаудағы Қуаныш мектеп бақшасының ұжымы ұлыстың ұлы күніне орай әз Наурыз фестивалін ұйымдастырды. Ұлттық мерекені ұлықтау рәсімінің барысы жайлы тілші тарқатады. Балабақша ұжымы бүгінгі фестивальді ұйымдастыруда ұлттық нақышқа үлкен мән берген. Ақ дастархан жайылып, оған көптеген ұлттық тағамдар қойылды. Ал сән салтанаты жарасқан фестиваль барысында бүлдіршіндер тек өлең оқумен шектеліп қана қоймай, қара жорға билеп, ұлттық ойындардан да үзінділер көрсетті. Осы іс-шараға арнайы қатыстырылған үлкендер жағы болса, бесікке салу, тұсау кесу рәсімдерін көрсетіп, атадан балаға аманат етіліп келе жатқан дәстүрімізді дәріптеді. Фестивальдің мақсаты өзіміздің қазақ халқының салт дәстүрі балаларға үйретуге, ұлттық салт дәстүрдің ішінде ұлттық ойындар, ұлттық тағамдар және де өзіміздің балаларымызды рухани жаңғыру, елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жүргізіліп жатқан іс-шара. Қуаныш мектеп бақшасы оқу тәрбие жұмысын таза мемлекеттік тілде жүргізеді. Бірақ соған қарамастан, мұндағы 250 балғынның 16% өзге ұлттың өкілдері құрайды. Бірлік пен татулықты ту еткен еліміз ұстанған саясатқа сәйкес бүгінгі іс-шара қазақ және орыс тілдерінде жүргізілді. Фестивальге арнайы шақырылған депутаттар да Наурыздың балабақша табалдырығынан бастап лайықты деңгейде тойлануына жоғары баға берді. Наурыз мерекесінің осыншалықты жан-жақты ұлықталуы өте маңызды. Ұрпағымыздың ұлттық дүниені танып білу үшін аса қажет. Мәселен, кеңес одағы кезінде біз өзіміздің халқымызға тән дәстүрлерді білмей өстік. Тәуелсіздіктің арқасында рухани жаңғыру сынды тың жобалар қолға алынып, төл дүниелерімізді танытуға мүмкіндік туып отыр. Айта кету керек, рухани жаңғыру мақаласының аясында бүгінгі фестивальде қазақ халқының тұрмыс тіршілігінен сыр шертер жұмыстар да қойылды. Әсем Қаматағызы, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Наурыз мерекесінің жасампаздығы мен қуатының жыл санап артып келе жатқаны қуанта. Ұлыстың ұлы күніне арнап Ақмола облыстық орыс драма театрының ұжымы балаларға базарлықтарын дайындаған. Қош келдің Наурыз деген тақырыппен мерекелік шара ұйымдастырып, оның аясында қаңбақ шал халық ертегісін сахналады. Сонымен қатар ойын сауық бағдарламасын ұсынды. Қаңбақшал тәрбиелік мәні зор халық ертегісі. Ол жас ұрпақты қарапайымдылыққа, ақыл мен адал еңбек етуге шақырады. Ал ертегінің мәнін балалардың түсініп тез қабылдауы үшін оның режиссурасына үлкен мән берілген. Ол үшін Алматының Қуыршақтар театрының режиссері арнайы шақыртылды. Спектакль қазақтың халық ертегісін желісі бойынша қойылды. Балаларға көңілді болу үшін клоундық жанрды пайдаландық, әрі интерактивті тәсілді қолдандық. Яғни балалар ертегі кейіпкерлеріне тікелей көмектесуге мүмкіндік алып, жанашырлық танытылады. Ертегі арқылы біз балаларды өмірге позитивті қарауға, жауларын күліп тұрып жеңуге үйретеміз. Оның Наурыз мерекесі қарсаңында сахналануы тегін емес. Мереке бірліктің, татулықтың, еңбектің, көктемнің шуақты мерекесі барша қазақстандықтарға құтты болсын деймін. Ертегінің алғашқы көрсетілімі қайырымдылық ретінде өтіп, оған мүмкіндігі шектеулі балалар шақырылған. Айықпас дертпен арпалысып, берілмей келе жатқан балғындар бұл күні көңіл күйлерін көтеруге мүмкіндік алды. Жаңа жыл келгенде балаларға арналған ертегілік жасаймыз. Шырша мен, аяз ата мен, ақшақар мен,
соны ойлап келе, енді Наурыз біздің мемлекеттік мейрам, сонықтан да оны біз еліміздің балаларға рухани жаңғыру бағдарламасы аясында сонда жаңа бір бағдарлама неге ойлап таппасқа деп, өзіміз осы жерлестеріміз ақмолықтарға сыйлық жасайын деп, осы ертеңгілікпен қаңбақшал ерте халық ертегісінің премьерасын жасап, балаларға осындай сый тартпақшымыз. Бірінші бөлімі жаңағы қаңбақшал ертегісі, екінші бөлімі осы жерде көріп тұрғандай тайғазаның айналасында қазақтың салт-дәстүрін сол кішкентай көрермендерімізге паш етіп, қазірден бастап ол халықтың біздің дәстүрді әдемілігін салтын сіңіре берсе, болашақта елін сүйген азамат болады деген оймен осы мейрамды ұйымдастырып жатырық. Наурыз бұл көктем айы, табиғаттың жаңаруы, жаңа жылдың, жаңа өмірдің басы. Сондықтан театр ұжымы ойын-сауық бағдарламасын қазақтың салт-дәстүрі мен ұлттық ойындарына құрған. Сонымен қатар Қыдыр ата келіп батасын берді. Бұл Наурыз мерекесінің балаларға мән-маңызын түсіндіру үшін жасалған. Наурыз өте көңілді мереке. Ол күні ұлттық қызықты ойындар ойналады. Әсем әндер шырқалып, би билейміз. Мейрамды барлығымызда жақсы көреміз. Өйткені ол көктем мерекесі. Ертегі қойылымы қызықты өтті. Әсіресе дәулер мен түлкі ұнады. Бұл күні балалар Наурыз батыр, қарлығаш, көктем ханшайымы мен және Қыдыр атамен бірге көңіл көтеріп Наурыз мейрамын мерекеледі. Бибінұр Амырханқызы, Василий Гережников, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат. Алдағы Наурыз мерекесі күндерінде ақмолалық полицейлер күшейтілген тәртіпте қызмет атқарады. Осыған орай Көкшетауда тәртіп сақшыларының жеке құрамы сала ардагерлерімен бірлесіп өз дайындықтарын пысықтады. Қазірдің өзінде полицейлер мерекелік іс-шаралар өтетін қоғамдық орындарды қамтитын патруль бағыттарын айқындаған. Учаскелік полиция бекеттерінің жұмыс күні ұзартылып, жол полицейлеріне көмекке ұлттық ұлан жауынгерлері жұмылдырылған. Бұдан бөлек қосымша жедел іздестіру топтары да жасақталды. Наурыз мерекесі қарсаңында Көкшетау қалалық ішкі істер басқармасының жеке құрамы күшейтілген тәртіпте қызмет атқаратын болады. Бұл шараға жоспар бойынша 323 полиция қызметкері, 38 автопатруль және жас мамандарға өз біліктілігін үйретіп, тәлімгерлік қызмет атқару үшін ішкі істер саласының 20 ардагері жұмылдырылған. Әдетте мереке күндері өзге уақытпен салыстырғанда қылмыс көрсеткіштері едәуір аз болады. Бұл тәртіп сақшыларының күшейтілген режимде қызмет атқаруының жемісі. Бұл жолы да осындай нәтиже күтеміз. Әсіресе аға буынның жас сақшылармен бірлесіп әрекет еткені көңілге қонымды. Сала ардагерлері өз тәжірибесімен бөлісіп, қатардағы полицейлермен тең әрекет етпек. Біз 5-ші апорт пункте жұмыс істейміз. Сол учаскелер көмектесеміз, осы учаскелерге жастар көмектесіп, өзіміз қол ұшымызды беріп отырмыз. Аға буын мен жас қызметкерлердің бірлескен қимылдары бұған дейін де өзінің тиімділігін танытқан. Айта кетелік, 17 наурызда кең көлемді құқық қорғау шарасы аяқталды. Оның аясында полиция ардагерлері мен қатардағы қызметкерлер бірлесіп, бұрын сотты болған, мерзімінен бұрын босатылған және өзге де профилактикалық тіркеуге алынған тұлғалардың мекенжайы бойынша арнайы тексеру шараларын өткізді. Полицейлер олармен сұхбаттасып, құқық бұзушылықтан тыйылуды, әлеуметтік тұрмыс жағдайына көңіл бөлуді ескертті. Ауғанбек Мұнарбекұлы, Юрий Абирленко, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат. Көкшетау қаласындағы Истоки мәдениет үйінде бал жәрмеңкесі өткізілуде. Оған Башқұртстан мен Алтай өлкесінен әкелінген дәмді балдың 30-ға жуық түрі қойылған. Мумио балы ара балының желімі, долана, бал тозаң және алатекен, гүлді жұмышқалы бал, патша барқыты, жабайы қой бүлдірген және балғарағай. Бал жәрмеңкесіне табиғи өнімнің осындай 30-ға жуық түрі қойылған. Әрқайсының өзіндік ерекшелігі, емдік қасиеті бар. Жәрмеңкеге келушілер балдың аналық сүтші және уссури жөкесі деп аталатын сортына барынша қызығушылық танытты. Липовый мед Приморский край, Дальневосточный. Жөкелі бал Приморск өлкесінен әкелінген. Ол асқазан ішек ауруларына пайдалы. Сонымен қоса, жүрек қан тамырлар ауруларына жақсы көмектеседі. Аналық сүтше балына да сұраныс көп. Ол адамның иммунитетін көтереді. Барлық табиғи элементтер мен өнімдерге бай. Ара балының пайдасы ертеден ақ белгілі болған. Мәселен, атақты Пифагор балды тұрақты түрде тұтынудың арқасында ұзақ өмір сүрген. Табиғи өнімнің емдік қасиетін әсіресе егде тартқан жандар өте жоғары бағалайды. Көкшетау қаласының тұрғыны Нина Федорская бал жәрмеңкесін жыл сайын асыға күтетінін және балдың жаңа түрін татып көргісі келетінін айтады. Как только они приезжают, я сразу прихожу сюда, стараюсь
прийти пораньше. Жәрменке болатынын естісем, қалмай келуге тұрсамын. Бүгінге дейін балдың көптеген сортын алып көрдім. Маған алатыкен, қарағымық және патша барқытты сорттар ұнайды. Бүгінде қарағымық пен алатыкен балын сатып алдым. Олардың емдік қасиеті өте жоғары. Маған өте ұнайды. Сапасы да жақсы. Атай кету керек, жәрменкеде тек балғана емес, емдік шөптер, шай, буынға арналған жақпа майларды сатып алуға болады. Бір сөзбен айтқанда, табиғи өнімнің барлығы адам денсаулығы үшін пайдалы. Жәрменкенің мақсаты тұрғындарға табиғи, пайдалы өнімдерді ұсыну болатын. Жәрменкеде бір қосу бір акциясы өткізілуде. Яғни, бір килограмм балды сатып алсаңыз, тағы бір килограмм балды тегін аласыз. Вы купили у нас 2 килограмма меда. 2 килограмма меда мы дарим вам в подарок. Спасибо большое за покупку. Айгүл Мырзағалиқызы, Нұргүл Нұрбайқызы, Әсел Тұрар, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Өңірде Абай Мырзахметов атындағы университет ұжымының ұйымдастыруымен қыздар арасында Мисс Куам 2018 дәстүрлі байқауы өтті. Тартысты сайысқа университеттің бірінші аруы атағы үшін әр факультеттен 9 үміткер қатысты. Сырмен сымбат, біліммен биязылық ескерілген байқауда болып қайтқан әріптесім Айжан Ақтаева баяндайды. Байқаудың мақсаты университет студенттерінің шығармашылық мүмкіндіктерін ашу. Айта кету керек, бұл байқау тек сыртқа демелікті бағалаумен шектелмейді. Басты назар арулардың тартымдылығы мен ой санасын көпшілікке көрсету. Я считаю, что это конкурс необходим, конкурс творчества, красоты. Менің ойымша, мұндай шығармашылық сұлулық байқауы қажет. Бұл байқауға университетіміздің белсенді қоғам мүшелері, республика, қала, облыс деңгейіндегі түрлі іс-шараларға қатысатын студент қыздарымыз қатысады. Арулар өздерінің өзектілігін, ерекшелігін, тапқырлығын танытуда. Бұл байқау елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы, оның ішінде тәрбие және білім шағын бағдарламасы шеңберінде өткізіліп отыр. Сол себепті біз аталмыш байқауды қолдап, жыл сайын оған қатысып өткіземіз. Ақылы мен көркі жарасқан сұлулар үш кезең бойынша сайысқа түсті. Таныстыру кезеңінде қыздар өздерін бейнеролик арқылы таныстырса, екінші кезеңде өнерлерін көрермендер назарына ұсынды. Соңғы айналымда ару қыздар өздерінің сымбатын сән көрсету арқылы көпшілік алдына шықты. Арулар нәсемдігі мен көркемдігін, тапқырлығы мен білгірлігін бағалау үшін өнер, мәдениет салаларынан келген қазылар алқасы тағайындалды. Для меня большая честь участвовать в этом конкурсе. Бұл байқауға факультетімнің атынан қатысу мен үшін үлкен абырой. Университетіміздің әкімшілігіне және көркемдік жетекші Роза Бәденқызына ерекше алғысымды білдіргім келеді. Біздің университетте барлық байқаулар жоғары деңгейде өтеді. Бұл байқауда солардың бірі. Әрине, барлық қатысушы қыздарда қобалжу байқалады, бірақ солардың мықтысы жеңеді деп сенемін. Сайыс қорытындысы бойынша зам факультетінің екінші курс студенті Маржан Бапина Мисс Куам 2018 байқауының жеңімпазы атанды. Қазылар алқасының айтуынша, ең үздік қатысушыны таңдау қиынға соққан. Тіпті 9 аруға да байқаудың тәжін кигізуге болар еді, дейді ұйымдастырушылар. Әдемілік қашан да көпті кетпейді. Айжан Ақтаева, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Наурыз мейрамы қарсаңында көкшетаулық каратэшілер еліміздің Ақтөбе қаласында және Түрік мемлекетінде өткен халықаралық турнирлерден жүлдемен оралды. Бүгіндері олар Астана қаласында жалауын көтеретін Қазақстан Республикасының чемпионатына қызу дайындық үстінде. Әкеде балалы Сәкен мен Данияр Рахымжановтардың Көкшетау қаласында жасөспірім каратэшілерді дайындап әртүрлі жарыстарға апарып жүргеніне міне бірнеше жылдың жүзі болды. Осы мерзімде біздің жерлес спортшылар талай-талай байрақты бәсекелерде топ жарып келеді. Шағын ғана залда шеберлік шыңдап, талай мәртебелі жарыстарда топ жарып жүрген көкшетаулық каратэшілердің соңғы жылдардағы спорттық жетістіктері көңілге қуаныш ұялатады. Олар әр жарыс сайын тәжірибе жинақтап, спорттың осынау қиын да қызықты түрінің айла тәсілдерін меңгеріп келеді. Турция Стамбул қаласында өткен халықаралық турнир өте жоғары дәрежеде өтті. Мыңнан астам спортшылар келді 33 елден. Мен 4 жекпе-жек өткіздім. Жартылай финалда Турция қаласының спортшысымен шықтым. 5-4 есебімен жеңілдім. Содан кейін 3-ші орынға Алжир елінің баласымен төбелестім. 5-4 есебімен жеңдім. Жалықпай жаттығу, аянбай маңдай тер төгу және бапкерлердің біліктілігі спортшыларды жеңістен жеңіске жетелеуде. 20-шы жылы Токиода ең бірінші каратэдан олимпиадалық ойындар өтеді ересектер арасында. Және осы 18-ші жылдың тамыз айында Рио-де-Жанейро қаласында жасөспірімдер арасында олимпиадалық ойындар өтеді.
Соған қаз баларды іріктеп, дайындап, халықаралық жарыстарға дайындап атырмыз. Міне жылда Турцияда, Ақтөбеде екі халықаралық дәрежедегі жарыстарға барып келдік. Өте жақсы жағынан балар өзін көрсетіп, абыроймен келді. Алдымызда Қазақстан Республикасының чемпионаты мен Алматыда Астана Қазақстан Оупен деген халықаралық жарысқа дайындалып жатырмыз. Наурыз той алдында екі бірдей халықаралық жарыстан жүлде алып оралған көкшетаулық каратэшілер жақын күндері Астанада өтетін Қазақстан Республикасының чемпионатына тыңғылықты әзірлік жасау үстінде. Қалымбек Мұхамеджан, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат, спорт. Арнамызға келіп түскен ақпараттар әзірге осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.